Шымкентте бос жұмыс орындарының жәрменкесі болып өтті. Шарада қала аумағында орналасқан 256 кәсіпорын мен бірнеше мекемеден 1666 бос жұмыс орнына конкурс жарияланды. Орталық саябақта өткен жәрменкеге елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы, жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты Қазақстан халқына арнаған жолдауы негіз болды. Жұмыспен тұрақты және нәтижелі қамтуға жәрдемдесу арқылы халықтың әлеуметтік түйткілдерін шешіп, кедейлік деңгейін төмендету көзделген. Білім саласы бойынша 71 мекеме 220 бос жұмыс орнын ұсынса, денсаулық саласынан 35 мекеме 92 вакансияны ұсынды. Бұл күні өнеркәсіп, құрылыс, көлік тасымалы және логистика салаларынан да бос орындар табылды. Күн ұзаққа жалғасқан шарада қала тұрғындары еңбек нарығындағы ең маңызды ақпараттарды алып, екі қолға бір күрек тапты. Тағы 500-ге арнайы келісімшартқа қол қойды.